Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыда Серік Ахметовтің ісіне қатысы бар, оннан астам сотталушы кері шағым түсірді. Облыстың бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев бастаған экс-шенеуніктердің бірі өзіне тағылған айыптың күшін жоюды сұраса, темірторда отырғандар үйге босатуды өтінді. Шет ауданындағы Ағадыр ауылының жұрты осыдан бір ай бұрын сотталған Ерлан Қанафинді жақтап ереуілге шықты. Елді мекендегі Алла үйінің алдында жиналған 50-ге жуық адам азаматтың кінәсіздігін айтып шулады. Аймағымызда 13 заңсыз ойын бизнес анықталды. Олардың біразының ісі сотта қаралуда. Қарағандыда Серік Ахметовтың ісіне қатысы бар оннан астам сотталушы кері шағым түсірді. Облыстың бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев бастаған экс-шенеуніктердің бірі өзіне тағылған айыптың күшін жоюды сұраса, темір торда отырғандар үйге босатуды өтінді. Кімнің асығы алшысынан түскен сот отырысына қатысып қайтқан әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева әңгімелейді. Тура сағат 10-да басталған сот отырысына барлық 21 айыпталушы тайлы тұяғы қалмай кешікпей келді. Тіпті қара джип мінген экс-премьер Серік Ахметов кезекті соттың далымына бірнеше қорғаушылармен бірге ертерек жетті. Бір күнде екі рет шегерілген сот отырысында шағым түсіргендердің арасында Ахметовтың ағасы да болды. Бірақ оның өтініші елден ерекше. Жақыны 5 адвокаты барын ісіне өзін 6-шы қорғаушы ретінде тағайындауға өтініш білдірді. Заңға қайшы келмеген бұл ұсынысқа судияда қарсылық танытпады. Ал Қарағанды облысын басқарған тұста халық және тілшілермен етене араласатын Бауыржан Әбдішев бүгінде бақ өкілдерімен тілдесуден бас тартпады. Он айдан бері тергеу абақтысында отырғанмен көпшілік арасында өзін емен жарқын ұстады. Тіпті тілшілермен бұрынғыдай амандасып, дұрыстап жазыңдар деп қалжыңдасты. Бауыржан, айналай, алла жазылсын. Рахмет. Всем привет, журналист. Дұрыстап жазыңдар. Мейрам, айналай. Бірақ о бастан өзін кепілдемеге үйін беріп, босатуды сұраған Бауыржан Әбдішевтің қаланың бұрынғы әкімі Мейрам Смағұлов пен экс-премьер министр Серік Ахметовтың сөзі бүгін еленбеді. Мемлекеттік айыптаушылар сотқа түсірілген оннан астам арыздың біреуін де қанағаттандырмады. Сондықтан Бауыржан Әбдішев пен Мейрам Смағұлов өзге үш сотталушымен бірге әзірге абақтыда қала бермек. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шет аудандағы Ағадыр ауылының жұрты осыдан бір ай бұрын сотталған Ерлан Қанафинді жақтап ереуілге шықты. Елді мекендегі Алла үйінің алдында жиналған 50-ге жуық адам азаматтың кінәсіздігін айтып шулады. Көршісін аяусыз ұрып, өлтірді деп айыпталған Ерлан 6 жылға бас бостандығынан айырылған еді, бірақ жақындары мен жерлестері соттың бұл шешімімен мүлдем келіспейтіндерін айтады. Осылай деп шулаған Ағадыр ауылының халқы кезінде үлгі тұтатын азаматымызға тағылған айыппен келіспейміз деп наразылық білдірді. Тәртіп сақшылары мен құзырлы органдардан үмітін үзген жақындары әділдік іздеп жергілікті мешіттің алдына жиналды. Мынау Қазақстанның әділетті соты болатын болса, нағыз кінәлі адамдар қайраңдап бостандықта жүр. Ал жаңағы Ерлан бала жуас, 10-15 жыл бұл мен одақты уақытында пожарка істегеннен бастап танимыз. Өмірінің жартысын адам құтқаруға арналған бұрынғы төтеншелік Ерлан Қанафин остан бір ай бұрын өзінің жерлесін өлтірді деп 6 жылға сотталыпты. Сараптама қорытындысына сәйкес күдікті марқұмға бірнеше ауыр соққы жасап мерт қылған. Бір қызығы, басынан жарақат алған азамат ес-түссіз жатудың орнына 10 күндей көшеде жайбарақат жүріпті. Оның үстіне бірнеше сағат бұрын аудандық ішкі істер бөлімінде болған Кәкеевке екі рет жедел жәрдем шақырылыпты. Сондықтан жақындарында сараптама қорытындысын полиция қызметкерлерінің өздері жасап алды деген күдік бар. Этот человек в течение 10 дней здравствует, бегает по поселку, не обращается к больнице, не лежит дома. Вот, например, себя прекрасно чувствует, несколько раз попадает в полицию, и перед смертью он находился в полицейском участке. Для этого у нас имеется доказательство. Ал істі қараған аудандық соты жақындарына апелляциялық шағым түсіруге кеңес беріп қана шектеледі. Қанафин Ерлан Түкішев 2014 жылы қазан айында Ағадыр кентінің тұрғыны Кәкеев Талғат Қалыбаевичке денсаулыққа ауыр зиян келтірген қылмыстық іс әрекет үшін Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу кодексінің 103-ші бабы 3-ші бөлігімен сотталды. 1997 жылы Қазақстан Республикасының кодексінің
103-ші бап 3-ші бөлігі денсаулыққа қасақан ауыр зиян келтірген. 3-ші бөлігі ол денсаулыққа қасақан ауыр зиян келтіру абайсыз тәжірибе үшін өліміне әкеп соққан әрекеттер 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. 6 жылға бас бостандығынан әділетсіз айырылды деген азаматтың жақындары керек болса жоғарғы сотқа дейін арызданамыз деп отыр. Өйткені тергеушілер істі атүсті қарады дейді. Қазірдің өзінде апелляциялық сотқа шағым түсіруге дайындалып жатқан көрінеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан ресми түрде дүниежүзілік сауда ұйымының қатарына қабылданды. Енді біздің кәсіпкерлердің өнімдерінің 90% осы ұйымға мүше елдерге экспортқа шығарылатын болады. Аталмыш одаққа кіргендіктен бәсекелестік пен ашықтық қалыптасып, тауар сапасы жоғарылайды және бағасы арзандайды деп күтілуде. Дүниежүзілік сауда ұйымының аясында Қазақстан жалпы тауарлар үшін кедендік орташа тарифті 6,5%-ға дейін түсірмек. Елбасы бұл ұйымға кіруге қыруар жұмыс жасалғандығын және 19 жылға созылған күрделі келіссөздер барысында елімізге пайдалы тұстары қарастырылғанын атап өтті. Нұрсұлтан Әбішұлының сөзі Ақорда сайтында жарияланған. Уважаемые казахстанцы. Құрметті қазақстандықтар, бүгін Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болған Женевадағы ұйымның арнайы жұмыс тобы мәлімдеді. Бұл жаңалық біздің мемлекет үшін тарихи оқиға. Дүниежүзілік сауда ұйымын бекіту туралы Марракеш келісіміне қосылу хаттамасына қол қоя отырып, Қазақстан ұйымға кіру процесін аяқтайды. Еліміздің бұл ұйымға лайықты мүмкіндігін өзге елдер де мойындап отыр. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облысымыз бойынша тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының модернизация бағдарламасы ақсап жатыр. Бұл туралы өңір басшысы Нұрмұхамбет Әбдібековтің арнайы қатысуымен өткен отырыста белгілі болды. Шенеуніктердің берген есептері бойынша 2011 жылы аталмыш бағдарламаның көмегі арқылы 200-ге жуық ғимарат жөндеуден өтсе, соңғы жылдары бұл көрсеткіш күрт азайған. Акиматами городов и районов сорвана программа модернизации жилищно-коммунального хозяйства на 2015-16 годы. Бір кездері облыс тұрғындары көп қабатты үйлерге күрделі және орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін бағдарламаға тартылған болатын. Көпшілік күмәнмен қараса да жеке баспаналар үшін ортақ тұрғын үйді жөндеуден бас тарта алмады. 2,5 миллиард теңгеге жуық қаржыға 200 үй жөндеуден өткізілді. Алайда мердігерлердің жұмыстарына көпшіліктің көңілі толмады. Себебі араға жарты жыл өтпей жатып күрделі жөндеу жүргізілген шатырлардан су сорғалай бастады. Ал мердігер компания өкілдері болса шала жасалынған жұмыс үшін жауап та бермеді. Сөйтіп тұрғындар сан соғып қалды. Қазір бұл мәселелердің біразының бетігі бері қараған секілді. Кепілдеме мерзімі ұзартылып, әрбір жөнделген үй үшін мердігер компанияның өкілдері өздері бақылау жүргізетін болады. Алайда жұртшылықтың көңілі бұрынғыда емес, су сепкендей басылғаны анық. Бұны жасалған жұмыстардың нәтижесі де дәлелдей алады. Қазір өтініш берушілер бірен-саран ғана. Биылғы жылы күрделі жөндеу өткізуден Шахтинск, Теміртау, Қаражал, Балқаш және барлық аудандардың әкімдіктері қалыс қалды. Айта кету керек, облысымыз бойынша келіп түскен жалғыз ғана өтініш бар. Ол Қарқаралы қаласына келіп түскен. Яғни 2016 жылы бюджеттік қордан тек бір үй ғана жөндеуден өткізілмек. Оған кететін қаржы 27 миллион теңге болмақ. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков отырысқа қатысқан барлық жауапты тұлғаларға халықпен жұмыс жасау кезінде дұрыс және нақты ақпарат беруді тапсырды. Ақпарат дұрыс берілмеген жағдайда қоғамда осындай сын пікірлерге толы келеңсіз оқиғалардың туындайтынын ескертті. Сондықтан бағдарлама мемлекеттік көмек ретінде дұрыс түсіндірілуі қажет. Тұрғындардан несие ретінде қайтарылған қаражат қайтадан үйлер жөндеуге жұмсалады. Осылайша 30 шақты тұрғын үй жөндеуден өткізілді. Десек те бұл бағдарламаның толықтай іске асуына біраз жайттардың да кедергі болып тұрған жасырын емес. Біз осы мәселелерді бүгін талқылаймыз, ортаға саламыз, шешім қабылдаймыз. Айта кету керек, ағымдағы жылы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын модернизациялау бағдарламасы бойынша 9 көп қабатты тұрғын үй жөндеуден өтпек. Оның үшеуі Қарағандыда, бесеуі Жезқазғанда болса, біреуі Саран қаласында орналасқан. Бұған бюджеттік қордан 250 миллион теңге бөлінген. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы бойынша жылу маусымының дайындық жұмыстарына 40 миллиард теңге жұмсалмақ. Дәл қазіргі уақытта жөндеу жұмыстарының 65% орындалған. Күрделі жөндеу жұмыстары әсіресе жылу құбырлары, су құбырлары, электр желілері мен электр станцияларының жұмыстары болып тұр.
Облыс әкімдігінде өткізілген арнайы жиында аталмыш мәселелер талқыға салынды. Қыз шанаңды жас сайла деген халықтан алғы бекерге айтылмаса керек. Аймақ басшысы Нұрмұхамед Әбдібек шенеуніктерге жылыту маусымының жақындап қалғанын ескертіп өтті. Сондықтан қақаған қыста сан соғып қалмас үшін жылыту маусымына алдын ала тас түйін дайындық қажет. Сегодня вот уже июль практически заканчивается. Шілде айы да аяқталып келеді. Біз жылу маусымына дайындық жұмыстарында аяқтауға жақынбыз. Және әрқайсыларыңызға ескертерім, уақытты үнемді пайдаланып, қандай жұмысын аяқталмай қалғанына, және нендей мәселеге көңіл бөлуге болатындығына, және оған қандай шара қолданылатынын ойланыңыздар. Ағымдағы маусым бойынша күрделі және кеңейтілген жөндеу жұмыстарын жүргізуге 8 жылу электр станциясы мен 20-ға жуық құбырлар қарастырылған. Бүгінгі күнде 8 қазандықтар мен 7 құбыр жұмыстарының жөнделуі аяқталды. На отчетную дату ремонтные работы ведутся на 9 қазандықтың жөндеу жұмыстары жалғасуда. Алайда Каргресс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі энерджи станциясында Каргресс 1, ТЭЦ 1 және ТЭЦ 2-де жөндеу жұмыстарына қажетті қолданылатын материалдардың кешіктірілуіне сәйкес белгіленген жұмыс жоспарынан қалыс қалып отыр. Жылу маусымына дайындық актісі бойынша 500 білім беру нысаны мен 190 денсаулық сақтау ғимараты қабылданған, 200-ден астам мәдениет және спорт нысандары мен 4000-ға жуық тұрғын үй жылыту маусымына дайын. Облыс әкімі аталмыш жұмыстарды дұрыс ұйымдастырып, ақаулардың дер кезінде алдын алса, қыс кезінде еш мәселе туындамайды деді. Тек соған дейін барлық жауапты тұлғалар өздеріне міндеттелген жұмысты уақытында және жауапты түрде атқару керек екендігін баса ескертті. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жасөспірімдер әлеуметтік кино түсіруде. Әке мен бала арасындағы қақтығыс пен қоршаған әлеммен өзара қатынасты бейнелейтін деректі көркем фильмді Аула клубының тәрбиеленушілері өз күштерімен түсірген. Туындының тұсаукесері тамыз айының аяғына жоспарланып отыр. Алғашқы болып фильм желісімен қалалық мәслихат депутаттар танысып шықты. 2000-ші жылдары аула клубтары заңды түрде тіркелмей-ақ Шахтер стадионының қамқорында жұмыс істеген. Кейбіреулері иесіз қалған үйлерде шара ұйымдастырса, артынан ол баспананың иесі табылып, бастаған істерін қайта бастауға тура келетін. Көптеген жастар шығармашылық жұмыстармен айналысқысы келетін де жасырмайды. Тәттімбет көшесіндегі Мирас клубы өз күштерімен деректі кино түсіріп, ұйымдардың шығармашылық қабілеттерін дәлелдеуде. Этот фильм направлен на Бұл фильмде біз жақсылық пен жамандықты, ізгілік пен зұлымдықтың арасын ажыратуға тырыстық. Осы жастардың бастамасымен үлкен істердің ұйытқысы боламыз деп ойлаймын. Қарағандыда жасөспірімдердің 40-қа тарта аула клубтары бар. Клубта жастар бос уақыттарын тиімді өткізуге тырысады және өздерінің болашақ мамандықтарына дайындалады. Әлемге әйгілі iPad электроникалық құралдарын шығаратын кәсіпорынның иесі Стив Джобс өзінің алғашқы жобасын осындай аула клубында жасаған. Мәслихат депутаттары Бұқар Жырау көшесінде орналасқан Мир клубының жұмыстарымен танысты. Сондай-ақ мұнда пәтер иелері кооперативі де орналасқан. Клуб мүшелері өздерінің танымдық сабақтарын көпшілікпен қызықты өткізеді. Бұл клубтарда 3000-нан астам балалар келіп, өздерінің бос уақыттарын ұйымдастырып, өткізіп жатыр. Ол балалардың, келген балалардың көбісі, ол аз қамсыздандырылған отбасылар мен жағдайлары нашар отбасылардың балалары келіп, осы біздің іс-шарамызға қатысып, жарыстарға қатысып, осы біздің бос балалардың бос уақытын біз аула клубтар ретінде ұйымдастырамыз. Біз бүгінде заманауи өмір салтын қалыптастыратын патриоттықты насихаттаймыз. Ал осындай клубтар ішкі саясаттың атқаратын істерін өздері жасауда. Халқымыздың бай мәдениетін, салт-дәстүрін жастар санасына сіңіру осындай ортадан басталуда. Клубтағы жастардың не музыкалық аспаптары, не лайық мәдени орындары жоқ. Дегенмен жақсылыққа үміт артқан осы жастар ертеңгі елдің мәдениетін қалыптастыруға үлес қоспақ. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 13 заңсыз ойын бизнесі анықталды. Олардың біразының ісі сотта қаралуда. Еліміздің заңында құмар ойындары кәсібін ашуға тек Қапшағай мен Көкшетаудағы демалыс орнында ғана рұқсат берілген. Облыстық салық басқармасы аталмыш кәсіпкерліктегі заңбұзушылықты баспасөз конференциясында мәлімдеді. Бүгінде көлеңкелі бизнеспен айналысқан үш кәсіпкердің ісі сотта қаралса, 9-ына тергеу амалдары жүргізілуде. Балқаш қаласындағы ойынханадан 32 ойын автоматы мен қаржылай көлемде 100 800 теңге тәркіленді. Ал Теміртаудағы онлайн казинодан 10 жүйелі блок пен бір төлем терминал мемлекетке қайтарылды. Сонымен қатар Қарағанды қаласы Нүркен Әбдіров көшесіндегі оңай олжа табушылардан 14 ойын автоматы, 5 терминал, 4 жүйелі блок алынған көрінеді.
Заңсыз ойын бизнестерінің ішінде бір электронды рулетка, 41 ойын автоматтары, 44 жүйелі блоктар, ғаламторға қосылған төлем терминалы мен 18 ойын терминалы және 654 мың теңге тәркіленді. Ойын бизнесіне қатысты алғашқы заң 2007 жылы қабылданып, 2015 жылы қосымша өзгерістер енгізілді. Конституция бойынша электронды және интернет казинолар Қазақстан аймағында рұқсат етілмейді. Көлеңкелі кәсіппен айналысқандарға арналған жаза айыппұлдан басталып, 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылатындығы 37-ші бапта көрсетілген. Сонымен қатар ұйымдастырушылар ғана емес, ойынға қатысушылар да 200 айлық есеп көрсеткіш, яғни 400 мың теңгенің айналасында айыппұл салынады және жеңіл жолмен табылған табыстар тәркіленеді. Понятые, обратите внимание, вот на одном спутевом компьютере имеется сайт Platinum Games. То есть данный сайт, как вы знаете, относится к сайтам азартных игр. Бүгінде кез келген адам ойынханалар туралы шағымданғысы келсе, салық басқармасында сенім телефонда жұмыс істейді. Көзсіз құмарлыққа берілгендер бала шағасының аузындағысын жырып, өмір бойы жинаған бар байлығын салып жіберетіндер де кездеседі. Ал соңы не болатын, соттағы жағдай дәлелдеуде. Жаңабек Наров, Айдын Жаққан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ипотекалық тұрғын үй қарыздарын қайта қаржыландыру бағдарламасын жүзеге асыру және қарыз алушылардың шағымдарын қарау жөніндегі мәселелер бүгін талқыға салынды. Естеріңізге сала кетсек, ұлттық банк тарапынан мемлекет басшысының тапсырмасын орындау барысында ипотекалық тұрғын үй қарыздарын қайта қаржыландыру бағдарламасы бекітілген болатын. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Бағдарламаның кең көлемде жүзеге асырылуын қамтамасыз ету үшін облыс әкімшіліктерінде арнайы комиссия жұмыс істейтін болады. Олар ипотекалық тұрғын үй қарыздарын қайта қаржыландыруды қараудан бас тарту жөніндегі қарыз алушылардың шағымдарын қарайды. Ендігі жерде елбасы тапсырмасына орай мүмкіндігі шектеулі жандарға ипотекалық несиеге өтініш беру кезінде жеңілдіктер қарастырылмақ. Осы мақсатта екінші деңгейлі банктердің еншісіне 130 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлініп отыр. Талқылайтын мәселе ауқымды, өйткені өздеріңізге белгілі елбасының тапсырмасы бойынша мына әлеуметтік шектеулі мүмкіндіктері бар адамдарға ипотекалық қаржыландыру тұрудан жеңілдіктер берілсін деп болған. Соның арқасында ұлттық банк өздеріңізге белгілі мына проблемалық фонд проблемных кредитов дегенге 130 миллиард теңге ақшаны бөлген болатын. Екінші деңгейлік банк өкілдері мен түрлі сала мамандары бас қосқан арнайы жиында қайта қаржыландырумен қатар міндетті емес қарызгерлердің төлемеген қарыздарын өтеу туралы мәселелер де көтерілді. Айта кету керек, бүгінгі күнде борышкерлердің атқару құжаттарының орындалу мерзімін сот орындаушыларының лицензиясын алған жеке сот орындаушылар да атқара алады. Оларға лицензияны біліктілік комиссиясының шешімімен уәкілетті орган береді. Біз банк құқықтары мен борышкерлердің өтемақыны төлеу туралы түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Егер қарызын төлемей жатқан адамдар болса, оларға сот орындаушыларынан ескертпе қағаздарын қалдырамыз. Өтемақыны талап ету үшін банк мемлекеттік сот орындаушыларынан бөлек жеке сот орындаушыларына да шыға алады. Себебі оларда да дәл сондай құқық бар. Қайта қаржыландыру жүйесі түсінікті болу үшін Астана, Алматы қалаларымен қатар еліміздің басқа да аймақтарында арнайы комиссия құрамы жұмыс істейтін болады. Егер де қайта қаржыландыру бойынша мәселелер туындаған жағдайда комиссия көмегіне жүгінуге болады. Сондай-ақ тұрғындардың қаржы саласындағы біліктілігін арттыру мақсатында ұлттық банк филиалы түрлі семинарлар ұйымдастырып, баспасөз беттерінде ақпараттық материалдар жариялап отырады. Меруерт Толкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды су компаниясы қаламыздың оңтүстік шығыс аудан тұрғындарына бір күндік ауыз су қорын жинап алуды ескертеді. Жөндеу жұмыстарына байланысты ауыз су берілуі түнгі мезгілде ғана тоқтатылады, ал таңертеңгілік су хлорланып берілгендіктен ішуге жарамсыз болады. Сондықтан хлорланған ауыз судан уланып қалмас үшін алдын ала су қорын жинап алу керек, ал компания мамандары су құбырының ақауын жөндеу үшін арнайы жұмыстар қатарын жүргізбек. Айта кету керек, жөндеу жұмыстары кезінде су қысымы төмендейді. Завтра 29 июля. 29 шілде күні су оңтүстік шығыс ауданы бойынша қатты хлорланып беріледі. Уланып қалу фактылары болмас үшін тұрғындарға суды ішуге және тамақ істеуге болмайтындығын ескертеміз. Уақытша қолайсыздық тудырғанымыз үшін алдын ала кешірім сұраймыз. Ардақты ағайын, бүгінгі күннің түйткілді мәселелері осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.